басымды қатырмаш. Шашың ай сенің толқында, сүңгіп бір кетсең де менің. Көзің ай сенің ойғында, жырғып бір кетсем де менің. Ажарлы ажар жүзіңнен айналып кетсем болмай ма? Өзіңді алып шақардан айдалып кетсем болмай ма? Неге жауап жазбайсың? Осы сен кім еді? Ұрланып келіп көрмесең көре алмайсың ба? А, енді мен ұрланып келіп көрмесем сен маған көрсетесің ба? А? Ал саған не қызық? Ой. Көрсетейін, былай ақ көр. Қайсы? Айтпақша, бүгін кешке Манчестер Сити Барселонамен футбол ойнайды. Сағат нешеде? Бір жарымда? Көресің бе? А, жақ. Ұйықтауым керек. А, өмірдің бар қызығын бар ғой, ұйқымен өткізетін болған ғой. Бірақ ол дұрыс. Саған ұйықтау керек. Шын, саған ұйықтау керек. Енді бір 30 жыл ұйықтасаң, бұйырса, пенсияға шығасың. Оле, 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 оле. Айтпақсы, не шаруамен келген мұны кеттің ғой? Не шаруа? Үш күннен кейін мамам туған күні. Екеміз өлең құрастырайық та бір. Өлең айтамыз ба? Ән. Ана туралы. Қандай, қандай деш? Қандай. Анам все равно, анам все равно. Анашым, анашым, анашым менің. Мирас? Мирас? Мен. Күнімсің дегенге қандай қас бар? Қандай? Күнімсің. Күнімсің, күнімсің. Сен менің туған інімсің. Келмейді, Мирас. Қош. Мен күнімсің де онда... Гүлімсің деген келеді? Мамаға қалай гүлімсің деп айтасың? Келмейді, Мирас, ойланайық. Не өтті? Күл ғой? Келмейді, ойланайық. А, онда, онда. Күнімсің, күнімсің, күнімсің. Өзі? Күнімсің. О, анашым, зәуре. Әкеммен болдың әуре. Қойшы, келмейді. Давай, давай, ойланайық. Анашым менің... Томпағым, томпағым. Бақытым. Бақытымсың ға? Бақытымсың ға? Так, бақытымсың. Еқас, еқас, еқас. Жақытымсың. Жақытымсың? Ол жаңа болды, бірінші олды. Қиын болды. Да, анашым, анашым. Жай құтымсың. Жай құтым? Жа, болмайды, жай құтымсың. Жай құтымсың деп қайтып айтасың. Келмейді. Анашым, анашым, сен мені тудың 2 килограмм қып. Анашым, істейміз ей мен тудың 2 килограмм. А, Мирас, мен бір амал таптым. Қандай ма? Қашы. Ана деген қасиет қой.
Ана деген ақ ниет қой. Ана деген шабыт қой. Ана деген түсушілер бақыт қой. Қап, мына сөз тіркестерінде жазып ала салым керек еді. Ажартай, айналайын, қызық болды ғой. Бұл бар ғой, бұл менің жай ғана сөйлегенім ғой. Маған қазір шабыт келеді. Мен сол кезде төгемін. Сонда мынау аузымнан төгілген жыр маржандарын өзге тұрмақ, өзім теріп үлгере алмай қалам ғой. Апырай, мына ақын дегендерің қызық болады екен ғой. Ақын дегенің өрт болады. Ақын дегенің алапат болады. Бірақ сіздің анаңызға өлең арнаймын дегеніңіз маған ерекше көңілге сыйлады. Осында көңілгедің артынан дауылдатып шабыт та келу керек. Мен соны күтіп отырмын. Ана деген арман ғой. Ана деген барман ғой. Ана деген бұлақ қой. Қане маған сұрақ қой. Мына шумақтарды да жазып ала салуым керек еді. О, не дегеніңіз, маған қазір шабыт келеді. Өлеңнің қалың селінің алапат селдің астында қаласың. О, Ажаржан, менің борандатып шабытымды келе жатқан сияқты. Мінекей, мінекей, мінекей. Кеп қалды, кеп қалды, кеп қалды, кеп қалды, кеп қалды, кеп қалды. О, Ажаржан, ағаң сенің қайтқанымен базардан сезім оның ұсталмаған мүліктей, сезім оның жиырмадағы жігіттей. О, Ажаржан, ашылмаған жұмыртқа, салмашы сен сезіміңді құлыпқа. Аға, өлең маған емес, анама керек. Анама өлең шығару керек. О, Ажаржан, о, Ажаржан. Ажаржан, әжетханыға барып келейін, қалған сосын жалғастырсақ, иә? Жүріңіз, тез жүріңіз. Қайда? Содан кейін айтам. О, Ажаржан, арманымның асқары, мына жанның жалап атқан бастана. Сенсіз жаным, сенсіз жаным болам ба? Сенсіз жүркін ашылмайын. Ашылдаса, ауылдан келдім. Қалаға жаңа, үйімнің аты шалалалала, күттірді қызға толанда. Үйімнің атын сұрама, билеуге сізбен болама. Үйімнің аты шалала. Ай, бәрекелді! Менде тамақ бірінші жеп алайын. Әнәйт деп. Мама, мен де бір сізге өлеңімді арнасам деп едім, қабыл алыңыз. Ажар өзі жазған өлеңін оқыды. Өлеңнің көркемдігін талдай алмаспыз. Бірақ шынайы шыққан анық. Жүректен шыққан дүние жүрекке жетеді дейтін бет. Әйтеуір бәрі риза. Туған күніңіз құтты болсын, мама. Ой, рахмет. Менде де бір өлең бар, енді айтайын. Айта ғой. О, анаршым, зәуре, әкеммен болдың, әуре. Тоқтаңдар, мен де шешелерді құттықтап қойын.